Ол маған солай айтады да, короче. No, no. No, no, олай істеме. No, no, no. Mm-mm. Sorry. Иә. Жалғастыра бер, не деп жатсың? Иә, сосын мен оған айтамын да, сен мені серьезно қабылдамайсың деп. No, no, no. No, no. Қолың кір болады. Аузыңа салма. Бірінші жуу керек. No, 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 no. Қолыңа салма. Түсінбей қалдым. Не деп тұрсың? Қайтадан айт. Иә, короче, басын айтамын, сосын мен оған айтып жатырмын ғой, сен мені серьезно No, қабылдамайсың no, деп. no, no. Mm-mm. Mm-mm. А сен негізі мені тыңдап тұрсың ба өзі? Иә, жалғастыра бер, тыңдап тұрмын ғой. Мен оған сосын қайтадан айтамын ғой, неге сен оны Mm-mm. дұрыстап айтып түсіндірмейсің? Олай істеуге болмайды деп айттым ғой. Аузыңа қолыңды салма деп айттым ғой. Mm-mm. No, олай істеме. Бірінші қолыңды жу керек, сосын саласың. Істеме олай. Бірақ микробтар бар, түсінбейсің ба? Короче, вот, сосын оған айтқан кезде ол мені түсінбейтін сияқты, вообще тыңдамайды мені. Я жалғастыра бер, тыңдап тұрмын. Точно. No, no, no.